Биыл қазақтың академик жазушысы еңбегері Ғабит Мүсіреповтің туғанына 110 жыл. Артында өшпес мұра қалдырған сөз зергері Ғабит Мүсірепов Қызылжар өңірінің тумасы. Замана заңғарының туған жері Жаңа жол ауылында ат шаптырып, палуан күрестірген дүбірлі той өтті. Тілшіміз жалғасын. Ғабит әдебиет майданына өткен ғасырдың 20-шы жылдары келді. Жай келмет, ойының тереңдігімен жаңа леп әкелді. 1928 жылы тырнақалды повесі тулаған толқындан жазып шықты. Ұлпан роман арқылы қазақ елінің бейнесін ашып, өшпес мұра қалдырды. Сондай ұлағатты адам кезінде өз заманының барлық қилы-қилы кезеңдерін жазып кетті. Осынысымен құнды. Себебі сол анау ерте кезде Қазақстанда өндіріс жаңадан дамып келе жатқан кезде оянған өлкесі шықты. Ұлы Отан соғысы болды. Ұлы Отан соғысында Қазақстан солдаты шықты. Сондай кереметті дүниелер. Сосын енді мынау махаббат, сіз өмір жоқ, махаббат кездеспей кеткен бір бейне келді. Ғабит классик, академик, заманының жыршысы. Оның шығармашылығын қадірлейтін інілер мен оқырмандар бас қосып, өз лебіздерін білдірді. Ақындар жыр арнап, естеліктер оқыды. Ғабеңнің әрбір жазған сөздері, әрбір шығармасы, жазған кітаптарының барлығы біздің көсем сөзді, қара сөзді, ормандай ойларды опыртып айтуымызға демеу, жебеу болады. Ғабең тек жазушылықпен ғана емес, қоғамдық өмірге де белсене араласты. Екі рет Қазақстанның жазушылар одағын басқарды. Түйінді сөздері мен кесек ойлары талай зерттеулерге арқау болды. Ұлылық дегеннің өзі ұлы жазушының өмірі мен шығармашылығын зерттеу еш уақытта тоқтап қалмауға тиіс. Өйткені Ғабеңді бекерден бекер сөз зергері деп айтпайды ғой. Біздің мына қалың қазақ жазушыларының арасында ерекше сондай бір атақ, сөз зергері деген атақ Ғабеңге бұйырған. Ал енді сол неліктен Ғабең сөз зергері? Оны зерттеу үшін оның шығармашылығына үңілу керек. Ғабит Мүсіреповтің кіндік қаны тамған Жаңа жол ауылында дүбірлі той дүркіреді. Ақындар бас қосып айтыс өтті. Жауырыны жерге тимеген жігіттер иық тірестіріп күреске түсті. Той болғасын қазақтың делебесін қоздырар аламан бәйге ат шаптырды. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Дмитрий Рура, Қазақстан ұлттық арнасы.